Барлықтарыңызға сәлем, қайырлы күн. Мен YouTube каналым оқырмандары. Бүгін біз ауызашарға өте дәмді, әрі тез, жеңіл, пайдалы тамақ жасайтын боламыз. Балық қуырамыз. Ол үшін менің видеомды соңына шейін тамашалаңыздар. Ең алдымен балығымызды тазалап жуып, сыртын тазалап, ішін тазалап, үстіне тұзымызды себеміз, дәміне қарай, және майонезімізді сеуіп, жақсылап араластырып қоямыз. Балығымызды араластырып болған соң, майымызды қыздырып, ұнымызды дайындап аламыз. Майымыз қызған соң, балығымызды алып, ұнымызға батырып, кезекпен майымызға салып, қуырамыз. Абайлаңыздар, балықтың суы көп болып, майымыз қатты шашырап кетпесін. Жақсылап екі шетін қызарып, асықпай қуырып аламыз. Міне мен балықтарымды қуырып алдым. Ендігі кезекте балығымызды бұқтырамыз, яғни тұштетеміз. Ол үшін қазанға азырақ майымызды құйып, қызанақ пен пиязымызды салып, 2-3 минут қуырып аламыз. 2-3 минут қуырып болған соң, оның үстіне жаңағы қуырып дайын тұрған балықтарымызды салып, кезекпен барлығын салып, дәміне қарай тұзымызды аз ғана, көп сеппейміз. Балыққа да себілген, аз ғана сеуіп, оның үстіне бір бокал қайнаған суымызды құйып, 20 минутқа астын жай отта қойып бұқтырып аламыз. Өте дәмді болып шығады, жұмсақ болып, және суына нан батырып жей беруге болады. Міне сіздер де жасап көріңіздер, біздің балығымыз дайын болды. Өте дәмді болып шығады. Менің каналыма тіркеліп, қолдап кетіңіздер. Рахмет.